Қазмұнайгаз акцияларын саудалау қайта жанданды. Бұған дейін компания құнды қағаздарының 5% ашық саудаға шығарған. Халықтық IPO-да 130 мыңға жуық отандасымыз акционер атануға ықылас білдіріпті. Оның 70% өз өтінімдерін Халық банктің мобильді қосымшасындағы Халық инвест сервисі арқылы жолдаған. Бүгін мұнай акциялары екінші мәрте саудаға шықты, ал Халық банк осы мүмкіндікті пайдаланып, жеке инвестициялар сегментіндегі рөлін нығайтуды көздеп отыр. Жыл соңы халықтық IPO қайта қарқын алып, Қазмұнайгаз акцияларының ашық саудаға шығарылуымен ерекшеленетіні сөзсіз. Себебі әрбір қазақстандық мұнай акциясын иеленуге мол мүмкіндік алды. Сонымен қатар бұл бастама еліміздегі инвестиция мәдениеті мен халықтың қаржылық сауаттылығын арттырады. Бұл миссиясын халықтық IPO өз дәрежесінде орындайтынына ешкім күмән келтірмегенді. Оны бүгін үкімет басшысы Әлихан Смайылов тағы бір мәрте нақтылай түсті. Сондай-ақ Қазмұнайгаз IPO-сының ел экономикасына тигізер әсеріне тоқталды. Қазмұнайгаздың IPO-сы Қазақстанның қор нарығы үшін ірі мәмілелердің бірі болып табылады. Бұл отандық қаржы нарығын дамытуға еліміздің азаматтарына, сондай-ақ Самұрық Қазына қоры мен Қазмұнайгаз компаниясына да оң әсерін береді. Таяуда басқа ұлттық компаниялар да 23-25 жылдары бірқатар IPO-ларды өткізу арқылы ашықтығын арттырады. Бұл Қазақстанның халқының мүддесіне орай жасалған ашық әрі тиімді экономика құру бағытындағы үлкен қадам. Премьер-министрдің осы сөзінен кейін мұнай акцияларының қайталама нарықтағы саудасы басталды. Әдегенде қор биржасындағы сауда қыза түсті. Әуелде бір акция құны 8500 теңге шамасында болса, араға сағат салып бағасы 10%-ға көтерілді. Қор биржасындағы ахуалды бақылауға көпшілікке Халық банктің мобильді қосымшасындағы Халық инвест сервисі мүмкіндік беріп отыр. Еске сала кетсек, халықтық IPO-да акционер атануға ниетті болған 130 мыңға жуық отандасымыздың 90 мыңы дәл осы сервис арқылы өз өтінімдерін жолдаған. Біз еншілес компаниямыз Халық финанс арқылы бұған дейінгі Кегок пен Қазтрансолдың акциялары ашық саудаға шыққан екі халықтық IPO-ға да қатыстық. Компаниялардың әрқайсына 50 мыңға жуық жаңа инвестор тартуға мүмкіндік жасадық. Ол кездегі құжат айналымы ұзақ уақыт алатын, ал бұл жолғы IPO алғаш рет цифрлық форматта өтуде. Бұл инвесторларға акционер атануға жасалған өте қолайлы жағдай. Біз үшін де тұтынушыларымызға ұсынатын қызмет түрін көбейтіп, алға қадам жасауымызға мол мүмкіндік туып тұр. Биыл біз брокерлік қызметтерді ұсынуға лицензия алдық. Сол арқылы заңды тұлғалар үшін көрсетілетін қызмет санын арттырдық. Үміт Шаяхметова IPO-ға қатысушылардың басым бөлігі Халық банктің тұтынушылары екенін де атап өтті. Заңды тұлғаларды қоспағанда жаңа жеке инвесторлардың 53% банктың мобильді қосымшасы арқылы Қазмұнайгаз акционері атанған. Әділжан Бердібеков, Шалқар Айдын, Атамекен Бизнес.